Қайырлы күн, құрметті депутаттар. Өздеріңіз білетіндей, сайлаушылардың жоғары азаматтық белсенділігімен өткен мәжіліс депутаттарының сайлауы нәтижесінде Нұр Отан партиясы халықтың басым көпшілігінің сеніміне ие болды. Партияның даусыз жеңісі ең алдымен халқымыздың елбасына деген шексіз сенімі мен жүргізіп жатқан реформаларына көрсеткен қолдауын білдіреді. Бұл сайлау көп ұлтты Қазақстан халқының татулығын, кемелдігін бүкіл әлемге тағы да паш етті. Сенат депутаттары мәжілістегі әптестерімен бірлесіп, елбасының стратегиясын заңнамалық жағынан қамтамасыз етуде нәтижелі жұмыс істейді, деп мен сенемін. Құрметті әріптестер, біз бүгін 5-ші шақырылған парламенттің 5-ші сессиясының қорытынды отырысын өткіземіз. Қазақстанның тәуелсіз дамуының 25 жыл ішіндегі парламенттің әрбір шақырылымы уақыт талабына сай елдің экономикалық және саяси өрлеуін қамтамасыз етуде өзінің миссиясын абыроймен атқарып келеді. Парламенттің 5-ші шақырылымының депутаттары елбасының стратегиялық реформаларын заңнамалық жағынан қажетті деңгейде қамтамасыз етуге өздерінің лайықты үлестерін қосты. Осы уақыт ішінде парламент пен үкіметтің бірлесіп атқарған тиімді жұмысы мен өзара пәрменді іс-қимылының нәтижесінде 500-ден астам заң қабылданды. Заң жобалары бойынша жүргізілген талқылаулар барысында оларға барынша күрделі, тіпті кейбір жағдайларда түбегейлі өзгерістер енгізілді. Парламенттің 5-ші шақырылымы еліміздің қоғамдық саяси өмірінде айрықша орын алатын оқиғалармен тұспа-тұс келгенінде баршамызға белгілі. Елбасының тікелей бастамасымен Еуразиялық экономикалық одақ өз жұмысын бастап, еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болды. Еліміздің әлемдік экономикаға терең ықпалдасуы жағдайында ұлттық заңнаманы жетілдіру бойынша кешенді жұмыстар жүргізілуде. Нұрлы жол бағдарламасын іске асыруға қажетті құқықтық актілерді қабылдау парламенттің күн тәртібіндегі басты тақырыпқа айналды. Сондай-ақ елбасы ұсынған 100 нақты қадам ұлт жоспарын іске асыруға қажетті заңдар қысқа мерзім ішінде талқыланып, дер кезінде қабылданды. Сенат Конституцияда көзделген өкілеттігіне сәйкес мәжіліс уақытша болмаған кезеңде дағдарысқа қарсы кешенді іс-шараларды жүзеге асыруға қажетті 57 заң жобасы бойынша тиянақты жұмыс жүргізді. Бұл жобаларды талқылау барысында сенаторлар 1,5 мыңнан астам нақты түзетулер енгізіп, қабылданған заңдар сапасының деңгейін айтарлықтай жоғарылатты. Осыған орай мен сенаторларға және аппарат қызметкерлеріне алғыс айтқым келеді. Парламент 5-ші шақырылымда заң шығару жұмысымен қатар өз қызметінің басқа да бағыттары бойынша белсенді қызмет жүргізгенін атап өткім келеді. Жалпы парламенттің қызметіне елбасы өз кезегінде жоғары баға бергенін жақсы білесіздер. Құрметті әріптестер, біз мемлекет дамуының маңызды кезеңіне айқын мақсатпен сенімді қадам бастық. Елбасының елімізді кешенді жаңғыртуға бағытталған реформаларын одан әрі табысты іске асыруға белсенді түрде қатысуымыз қажет.